сүт өнімдерін таңбалау тауардың қымбаттауына әкелуі мүмкін кәсіпкерлер таңбалау жүйесін енгізуге кететін шығынды есептеп осындай болжам жасап отыр айтуынша шығыс қазақстанда сүт өнімінің бағасы 29 тоғыз процентке мүмкін 1 литр сүт 420 жүз жиырма теңгеден алты жүз теңгеге қымбаттайды дейді кәсіпкерлер себебі қосымша есепші таңбаланған тауарды қабылдап алуға жауапты маманның еңбек ақысы кассалық аппараттың құны бір миллион теңге тұратын аппаратқа алмастыру қосымша шығын екенін айтады олар таңбалау жүйесін енгізуге қосымша ақша бөлуді сұрап отыр